Тарихи бай Тараз өңіріндегі ескерткіштердің мәдени орындар мен құнды жәдігерлердің жағдайы қалай? Оларды күтіп, баптау, ұстау, жаға мен сақтау мәселесі жөнінде тарихи мәдени ескерткіштерді қорғау және қалпына келтіру дирекциясының басшысы өңірлік коммуникация алаңында өткен баспасөз мәслихатында айтты. Бүгінгі таңда Жамбыл облысында 3480 тарихи мәдени ескерткіштер бар. Оларды күтіп, баптауға жыл сайын қаражат бөлініп, арнайы мамандардың көмегімен күтім жасалады. Америка Құрама Штаттарына Нью-Йорк университетінің бастамасымен және соның қаржыландыруымен шетелдік грантпен жұмыс жүргізілді. Яғни біз қарайтын болсақ, мына Жамбыл облысында алғашқы адамдардың тұрағын сол жерде бар екенін тағы дәлелдетіп көрді. Бұл біздің дәуірімізге дейінгі 25 және 17 мың жыл бұрын адамдардың өмір сүруін көрсетеді. Бұл соңғы мұз дәуірі, последний ледниковый период деп айтылады ғылыми тілде, қазақша соңғы мұз дәуірінде адамдардың өмір сүргендігі. Және сол үңгірден адамдардың жазыққа келуі, мұз дәуірін аяқталып, адамдардың жазыққа шығып, өмір сүру бастауы. Екінші бізде қоныс бар, тура осындай бөрі қазған, тәңір қазған, оның өмір сүру кезеңі 12 және 7-ші мың ғасырлар біздің уақытқа дейін. Қарасаңыз, үңгірден шыққан адамдардың барлығы сол жазықта өмір сүргендігін және арада тіршілік жасаған көрсетеді. Екінші бізде мына Майдар Елеу ағамыздың бастауымен жүріп кеткен үлкен ғылыми зерттеу жұмыстары болды. Ол Қаратау қаласында орналасқан Тамды қалашығындағы жұмыстар. Сол жұмыстармен бірнеше жылдан бері жалғасып келе жатыр. Осы жұмыстардың нәтижесінде Тамды қаласының қорғаныс жүйелері, орналасқан ортағасырлық үйлер мен қоныстардың орындары, бөлмелердің орны алып қалған болатын. Енді осы жұмыс әлі де жалғасады деп үміттеніп отырмыз. 2009-2014 жылдар аралығында Жамбыл облысының тарихи мәдени ескерткіштерінің жинағы жарық көрді. Аталған жинақта облыс көлемі аумағында орналасқан 10 аудан мен Тараз қаласындағы археология, тарих және монументалдық өнер ескерткіштері туралы мақалалар енгізілген еді. Олардың барлығы көп жылдар бойы жүргізілген арнайы ізденістер нәтижесінде анықталып, зерттелген. Нәтижесінде облыс көлемінде орналасқан тарихи мәдени нысандардың көрсеткіші 1090-нан 3480-ге артты. Ескерткіштердің саны, мен айттым, 19 мың жылдан бұрын басталып келе жатыр. Ал қолымызға нақты ұстап отқандарымыз бар, біздің дәуірге дейінгі 7-5 ғасырлар, сақ дәуірінен жататын ескерткіштердің бәрі, сақ обалардың бәрі, кейін бері келетін болсақ, түркі обалардың бәрі, түркіде тастағы суреттердің бәрі сақтап келсек, одан бері өтсек, орта ғасырлық қалалар, Тараз, Бөктөбе, Ақыртас сияқты қалалар. Тараз қаласы мен аудандары бойынша жергілікті маңызы бар 698 тарихи мәдени ескерткіштерінің қорғау міндеттемелері толтырылып, меншік иелеріне таратылды. Бұдан бөлек жылдық жоспарға сәйкес әртүрлі мәдени танымдық іс-шаралар өткізіліп, ғылыми зерттеу жұмыстары атқарылған. Ақмарал Ғалиқызы, Қанат Бақтұлы, Айқын Ақпарат.